Аксалинді жақпаған адам аз болар. Не үшін жағады деген сұраққа келсек, вирустардан сақтану үшін, әсіресе жырбидың алдын алу үшін, бірақ шын мәнінде вирустан сақтай ма, соны талқылаймыз. 1980-1990 жылдары ғалымдар оксалин майының вирусқа қарсы тиімділігін дәлелдеуге тырысқан, бірақ дәлелдей алмады. Дәлелді медицина талаптарына сай келетін бірде-бір зерттеу жүргізілмеген. Оксалинді бұрынғы СССР елдерінен басқа ешқандай ел қолданбайды. Халықаралық беделді медициналық ұйымдардың нұсқаулықтарынан аты аталмайды. Не себепті деп ойлайсыз? Себебі оксалин майының тиімділігі өте төмен. Енді кішкене ғана мұрын кілегей қабатының қызметін айтайық. Ылғалдау, салқын ауаны жылыту, бөлінетін кілегейдің антисептикалық қасиеті бар. Мұрын ішіндегі кірпікшелерді, мұрын қуысына кіріп бара жатқан вирус, бактерия, шан тозаңдарды ұстап қалады. Ал енді біз оған оксалинді жағамыз. Нәтижесінде жаға отырып мұрын қуысын қорғаныс қызметіне кедергі келтіреміз. Кірпікшелері бір-бірімен жабысып, өз қызметін атқара алмай қалады. Сонымен қатар асқыну, липоидты пневмония болуы мүмкін. Яғни өкпеге майдың бір бөлігі түскен кезде дамиды, сирек кездеседі, бірақ өте қауіпті. Басқа да мұрынға арналған майлы маздардың қасиеті осыған ұқсас. Тиімсіз дәрілерге ақша жұмсамаңыздар. Виферон, оксалин, циклиферон сияқты мұрынға арналған маздар қажет емес. Орнына теңіз суы изотониялық ерітіндісін физ растворымен араластырып қолдануға болады. Егер видео пайдалы деп шешсеңіз, лайкпен қолдап қойыңыздар. Және келесі қандай жақпаны немесе дәріні талдайық, комментарияға жаза кетіңіз.